Бүгін Петропавл балық питомнигінен 120 мыңға жуық тұқы шабағы Сергеев су қоймасына жіберілді. Бұл іс әлі де жалғаспақ. Қазан айына дейін тәлімбақ қызметкерлері өңірдегі өзен көлдерге тағы 900 мыңнан аса кішкентай балықты босатуды жоспарлап отыр. Мамандардың жұмысымен арнайы барып, танысып қайттық. Сейчас приступим к комиссии, мы берем 50 штук сиглетки и определим на ветку и приступим к отгрузке. Шабақтар жайдан жай өзен көлдерге жіберілмейді. Оны мамандар алдымен жіті тексері болады. Мысалы, орташа салмағын өлшейді. Яғни 50 балықты алып жеке-жеке таразыға қояды. Көрсеткіш 12 грамм, немесе одан жоғары болуы тиіс. Сонда ғана су айдындарына босатуға рұқсат етіледі. Бүгін басты талап сақталды. Әрбір тұқының ауырлығы белгіленген нормаға сай келді. Енді негізгі жұмыс басталмақ. Выпускаем Сергеевское водохранилище. Сергеев су қоймасына 120 мыңға жуық тұқы шабағын жібергелі жатырмыз. Оларды жаз бойы арнайы тоғандарда өсірдік. Яғни 3,5-4 ай көлемінде түйіршіктелген жем азық беріп күтіп баптадық. Кейін тәлімбаққа келдік. Ал бүгін Есіл өзеніне босатамыз. Көп кешікпей жұмыс басталып та кетті. Мамандар бассейнге арнайы тор салып, су жануарларын бір жерге жинады. Кейін әрлі-берлі тулаған шабақтарды шелекпен қос машинадағы бөшкеге жіберді. 10 минутта өткен жоқ, іс толығымен аяқталды. Енді осы көліктер кішкентай тұқыларды діттеген жерге жеткізбек. Бұл питомнинг өкілдері босатып отырған алғашқы партия емес. Көктемде тәлімбақ өкілдері 46 миллионнан аса сик тұқымды балықтың дернәсілін өлкеміздегі өзен көлдерге жіберіпті. Сик тұқымды балықтардың дернәсілін аппаратта өсірді. Күту жұмыстары 6 айға созылды. Ал мамырда табиғат аясына босатылды. Нақтырақ айтар болсам, дернәсілдің 26 миллионы Сергеев, ал 20 миллионы Петропавл су қоймасына жіберілді. Дернәсілдердің де шабақтардың да өмір сүріп кетулерін арнайы комиссия мүшелері ұдайы қадағалайтын болады. Жалпы биыл Петропавл балық питомнигі көктемгі және күзгі жұмыстарды қос есептегенде 46 миллион теңгенің мемлекеттік тапсырысын орындамақ. Сөз соңында айта кеткен жөн, бұл жұмыстардың басы ғана. Өңірдегі өзен көлдерге шабақтарды жіберу ісі әлі де жалғасады. Қазан айына дейін мамандар Сергеев және Петропавл су қоймаларына 900 мыңнан аса кішкентай балықты босатпақшы. Байболат Бектемірұлы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.